білесіз ба осы жерде айта кететін бір дүние бар аллаһ Тааля, тағала менің екі түрлі мәміле бар дуға менің екі түрлі адам яки болмаса дұға жасайтын екі түрлі адам бар біріншісі құдайға мүлде сенбейді атеист дейсіз ба өзге дін өкілі дейсіз ба басқа дейсіз ба қалай атасаңыз олай атаңыз құдайға сенбейді мұсылман емес бірақ сол адам да шын ықыласымен алла субханала тағалаға дұға жасайтын болса алла тағала оның да дұғасын қабыл етеді қараңызш оның да дұғасын қабыл етеді аллаһ субханла тағала аллах субханала Та Та адамдар кемеде кетіп бара жатыр жайбарақат кемесінде кетіп бара жатыр кеменің борандарын кеменің дауылын қандай болатынын білесіз ба сондай бір ә, 5 метр 10 метрге шейін цунамилер көтеріледі кемелерді аударылып кетеді сол жерде жанын шүберекке түйіп қалады бітті оның баратын жері жоқ оны ешкім самолетпен де вертолетпен де құтқара алмайтын барар жер басар тауы жоқ мына жаратылғандардан бүтіндей үміт үзіледі жаратылғандардан бүтіндей үміт үзіледі тек қана алла субханла ғана оны құтқару мүмкіншілігі бар екенін біледі Сонда, сондадаа я раббым алла сен ғана мені құтқара аласың дұрыс мен мұсылман емеспін дұрыс мен басқа емеспін бірақ сен ғана мені құтқара аласың деп алла субханала тағалаға шын ықыласпен дұға жасайтын болса оны да алла субхана тағала құтқарады дейді оны да алла субхан тағала құтқарады дейді немесе сіз бен бізге оның жарқын бір айқын бір мысалы ібілістің дұғасы да алла субханалла тағала қарсы келіп тұр субхана субханаа тағала бүкіл періштелерге адам атаға сәжде жасаңдар деді жасаған жоқ ібілес мен одан абзалмын деді жасаған жоқ бірақ соның өзіня раббым алла қиямет күніне шейін маған мұрсат бер өмір сүруге қиямет күніне шейін мұрсат бер мен азапталмауыма деп өзінің сұрауын сұрап алды алла субханаа тағала оның да дұғасын қабыл етті сондықтан да ғалымдарымыз айтады ей күнәға белшесінен батқан пенде ей күнәға белшесінен батқан пенде ешбір нәрсе еш уақытта сені дұға жасаудан тоқтатпасын дейді мына жаратылыстардың ең жаманы болған жаратылыстардың ең жексұрыны болған жаратылыстардың ең нәлетісі болған ібліс өзінің аллах субханауа тағала дұғасын қабыл етті ма демек сен қандай болсаң да сенің дұғаңды қабыл етеді ол жерде сеннен мақсат етілетін нәрсе ол аллах субханауа тағалаға шын көңілмен дұға жасау шын ықыласпен дұға жасау дейді